көрермендерім, бүгін сіздермен біз мұндай сабақпен әдемі сондай жұқпананы жасаймыз. Енді қазір көріңіздер, сондай әдемі үйіңізде оның бәріне ұнайтын болады бұл. Ұнамайтын адам жоқ, сондай шаймен қосып жейбірестер жұмсақтаған. Енді сіздермен біз болып жасап көрейік. Отағанды пісіру үшін бізге керекті заттар. Міне бір жарты келадай асқаба қалдым. Пияз бен екеуін төркітан өткізіп қуырып аламыз. Сонан кейін ұн алдық. Оның ішіне бір стакан суға тұз қойып қойдық. Енді қазір осыған мына үш стакан алама қанша стакан алын көреміз. Қазір жақсылап қаттылау қамыр илеп алуымыз. Міне қамырды илеп қойдық. Не қатты емес, не жұмсақ емес, жақсы қамыр болды. Тынып тұру керек. Енді ол екі ортада біз қараңыз сәбізіміздің бәрін күштен өткіздік, пиязымызды турап қойдық. Қазір сарымайға барып, бір 200 грамм сарымайға әдемілеп табаға барып қуырып аламыз. Сарымайға асқабақты қуыра бастадық. Пияз екеуін дәмдеуіштерін бәрін салып қойдық. Тұзын, бұрышын, қызыл тәтті бұрышын салдық. Енді бір 10 минуттай қуырамыз. Міне асқабағымыз қуырылып жатқанына 10 минуттай болды. Қараңыз. Май да көп емес. Жай отта қуырылып жатыр. Міне қазір бұны әдемілеп суытып алуымыз керек. Міне қамырымыз қымыр әдемі болып тұр. Енді қараңыз. Қазір бұл қамырды әдемілеп. Енді қазір бұны жаңғақ сияқты кішкентай домалақ бөліктерге бөлуіміз керек. Бәрі сондай жаңғақтың көлеміндей болу керек. Табаңызға барады қазір. Сондықтан бірдей қып бөліп алуымыз керек. Қазір майдалап бөліп алайық. Міне сол жаңғақтың көлеміндей болады. Бәрін домақтап алуымыз керек қазір. Сосын құрғақ табаға барып екі жағынан қуырып аламыз. Болды. Қазір осының бәрін осылай домалақтап алуымыз керек. Біртіндеп домалақтай беріңіздер. Міне, мынадай майда-майда жаңғақтың бөлігіндей бөлікке қойып домалақтадық. Енді оны сондай шығарып жайып жатырмыз, көріңіз. Енді осыған жаңағы асқабағымызды пиязбен қуырылып қойған сарымайға жайып салуымыз керек. Бұл жерге көк шөп салсаңыз да болады, ет салсаңыз да болады, не салғыңыз келсе де соны сала беріңіз. Бір әдемі таған болады. Қараңыз, енді осы бүйтіп жауып-жауып қоямыз. Біздің бірінші ауасын кетіру керек ішінде, сосын жауып-жауып қойыңыз жан жақтан. Міне екіншісін жасаймыз қазір. Енді бір жұқа әдемі қылып салыңыз. Ішіндегі ауасын кетіріңіз бірінші, үстіндегі. Үстін басып-басып сосын. Енді қазір бұл табаға барады. Әдемі қып құрғақ табаға қуырып алуымыз керек. Міне. Табаны қыздырып жатырмыз. Оны жұқалап майладық. Енді бісміллә деп сала бастаймыз. Қараңыз. Сондай әдемі. Асқабақты жұқпа деп атадық. Асқабақ саласы да ішіне әдемілеп екі жағынан қуырып аласыз. Орта отта, үлкен отта емес, жай отта емес. Енді екі жағынан 3 минуттан қақпағын жауып қуырып алу керек жай отта. 2-3 минуттай уақыт өтті. Міне көріңіз. Міне осы жетеді. Қамыры өте жұқа. Ішіндегінің бәрі піскен. Міне тағы да 2-3 минут жай отта қойып. Міне 2-3 минут уақыт өтті. Қараңыз. Астын көріңіз. Асты да жақсы. Енді келесісін саласы дағы. Мына бетте үстіне сарымай жағып қоямыз. Көп жақсаңыз сарымайды. Андай майлы болып кетеді сәл-сәл жағыңыз. Арасына бір-бірін жабысып қалмау үшін.
Болды енді келесі. Міне бәрін пісіріп, дастархан қалып келдік, қараңыз. Сондай жұмысқа қадем болған. Енді бұны кесіп көрейік. Жақсына көрмекке деген. Қазір. Міне қараңыз, ішінде өте мына қараңыз. Жұқа, сосын ішіндегі нау асқабақ. Қараңыз, осындай әдемі дәмді осы тағамды жасап жүріңіздер. Бұдан да күшті қылып жасап жүрген шығарсыздар. Бірақ енді асқабақты жегізудің бірден бір жолы деп осы тағамды мен жасадым. Осылай жасап жүріңіздер. Ұнаса лайк, комментарий басыңыздар. Сіздердің әрбір комментарийларыңызға мен сондай жауап беремін, сондай жақсы жауаптар жазамын. Сондықтан рахмет сіздерге, мың алғыс. Астарыңыз дәмді болсын.